Кітап – білімнің кілті, ұлттың рухани байлығы. Біз «Оқитын Қазақстан – білімді ұлт» челленджін қолдаймыз. Менің таңдауым – Абайдың шығармалары. Абайды оқу – өзіңді тану. Мен тарихты кітаптарды оқимын. Тарихты білген ұрпақтың болашағы жарқын. Ал мен қазақ әдебиеті кітаптарын оқығанды ұнатамын. Кітап оқу – табысқа жетудің алғашқы қадамы. Оқу мәдениеті – парасатты қоғамның негізі. Кітап оқитын ұлт қана бәсекеге қабілетті бола алады. Бұл кітап маған жаңа идея берді. Мен тарихымды тереңірек таныдым. Кітап оқу жай ғана сән емес, қажеттілік. Ал сен соңғы рет қандай кітап оқыдың? Бұл кітап оқитын Қазақстанның жастары. Біз сіздерді кітапханаға кітап оқуға шақырамыз. Республикалық челлендждің орталық балалар кітапханасына жолдаймыз.